атом электр станциясын салуға қатысты референдумды бақылауға халықаралық бір ұйым 5-7 мемлекеттен 13 байқаушы аккредиттеуге өтініш берген бұл туралы орталық референдум комиссиясында өткен отырыста белгілі болды жиында дауыс беру тәртібі нақтыланды науқанға 20 күн қалды референдум алтыншы қазан күні таңғы сағат жетіден кешкі жиырма нөл нөлге дейін жалғасады бюллетеньнің нұсқасы дайын онда сіз қазақстанда аэс салуға келісесіз бе деген бір ғана сұрақ болады иә келісемін немесе жоқ келіспеймін жауаптарының бірін таңдау керек референдум кезінде құлағы естімейтіндер үшін бюллетеннің дыбыс нұсқасы көз көрмейтін азаматтарға Braille шрифті бар бюллетень ұсынылады сондай ақ осы күні сурда аудармашы ларда көмек көрсетеді арбадағылар үшін маневрлік қозғалысы бар кабиналар жасақталады